бүгінгі сабақ тақырыбымыз шешек ауруы сабақ мақсатымыз шешек ауруына диагноз қою әдістерін анықтау шешек вариола интоксикациямен қызбамен тері мен кілегейлі қабықтарда түйіншіктер постуллезды бөртпелердің пайда болуымен сипатталатын жіті вирустық ауру шешекпен барлық ауыл шаруашылық малдары ауырады ауруға адамдарды бейімді таралуы малдың шешегі барлық жерлерде кездеседі адамның шешегі бүкіл дүние жүзінде жойылған қоздушысы шешек вирустары поксферидей тұқымдастығына жатады бұл вирустар алты туыстыққа бөлінеді олар ортопокс вирустар парапокс вирустар авипокс вирустар каприпокс вирустар лепарипокс вирустар және суипокс вирустар бұлардың әр қайсы негізгі және басқа да түрлері бар Ортопокс вирустардың негізгі түрі вакцина вирусы басқа түрлері тышқанның үй қоянның сиырдың кемірушілердің буйволдің түйенің маймылдың шешегі және адамның табиғи шешегінің вирустары ескерілетін жай бұл вирустың атаулы адамның өзіне тән яғни табиғи шешегі және сиырдан жұғатын яғни вакцина шешегіне байланысты авипокс вирустардың негізгі түрі тауық шешегінің вирустары басқа түрлері торғайдың көгершіннің бөдененің күркетауықтың шешек вирустары каприпокс вирустарның негізгі түрі қойдың шешегінің вирусы басқа түрлері ешкінің шешегінің вирустары және сиырдың надуллярды дерматит сүйел вирусы Лепарипокс вирустардың негізгі өкілі үй қояның фибромасыны вирусы парапокс вирустардың негізгі түрі қой мен ешкіні жұғымтал сүйелінің вирусы басқа түрлері сауыншылардың сүйелінің вирусы сиырдың пустулезы стоматитінің вирусы суипокс вирустардың негізгі өкілі шошқа шешегінің вирусы шешек вирустары морфологиялық тұрғыдан бір келкі днк геномды көлем үлкен 260-390 морозов әдісімен бояғанда жай микроскоппен көрінеді эпителийге әуес торшада қарапайым денешіктер түзеді қойдың ешкінің шошқаның және тауықтың шешек вирустары өз иелері үшін ғана зардапты сиырдың табиғи шешегі мен шешек вакцина вирустардың зардаптық спектр кен аумақты болып сиыр бойыл, жылқы қашар түйе қоян маймыл және адамды қамтиды өте тығыз антигендік және иммундық байланыс тек қана екі вируста вакцине мен сиырдың шешегін қоздырушыларында ғана сақталған әртүрлі құстардың шешегі бір бірімен антиген ендік қатынасқа жақын болады шешек вирустарының сыртқы ортадағы төзімділігі оншама жоғары емес әйтсе де құрғақ қабыршықтарда бір жарым жылға дейін сақталады індеттік деректер шешекке қойлар ешкілер шошқалар ірі қара малы түйелер жылқылар тауықтар көрке тауықтар көгершіндер үй қояндары бейімді қоздырушының көзі шешекті қабыршықтармен сілекеймен көз бен мұрынның сорабымен вирус шығаратын ауру малдар малдардың организміне вирус респираторлық жолмен терімен кілегей қабықтар арқылы кейде ас қорыту жолдары арқылы енеді қойларда құрсақ ішінде ауру жуғы мүмкін қоздырушыны шаруашылыққа ауырып аяққан малдар транспорт адамдар әкелу ықтимал ауру малдардың зарарымен ластанған жем шөппен күтті жабдықтармен мүмкін қойлар мен ешкілердің шешегі індеттік түрде таралуы қажап емес жас малдар мен биязды жүнді қойлардың шешегі ен ауыр өтеді олардың аурушандық қысқа мерзім ішінде жүз пайызға жетуі мүмкін оригиналдық вирустан қозған шошқалардың шешегі де өте ауыр және жоғары аурушандықпен өтеді ірі қара мал мен жылқылардың шешегін қозу негізгі шамалы болады патогенезі вирус енген жерінде өсіп өнеді ал төрт күн өткеннен кейін сөл жолдарымен жеткен қаннан табылады вирус қанмен тері кілегейлі қабықтардың эпителиалдық жаушаларына барады да типті шешекті экзантеманы тудырады одан кейін дақтардың орнында түйіншіктер пайда болады папуллар күлдіріктерге сірлік сұйықпен толған күлдіріктер содан соң пустуларға айналады келесі крупоздық стадия постуларын ішіндегісі кебеді және қоңыр қыртыс қабыршақтар пайда болады қабыршықтар 5-7 күннен кейін түседі де аурудан айығу басталады әр стадия бір үш күнге ал визикүлдер стадиясы 5-6 күнге созылады кейде күлдіріктерге қан толы мүмкін қара шешек клиникалық белгілері малдардың шешегі бірнеше клиникалық формада білінеді типтік формасы шешек жарақатының стадиялық дамуымен сипатталады а типтік формада шешек процесі әдетте папула стадиясымен аяқталады мұнда малдың жалпы жай күйі бұзылуы болмайды араласқан шешек малдардың жай күйін әжептәуір төмендеумен білінеді және папулар ірінді толы үлкен күділіктер жасап қосылады геморрогиялық шешек үшін шешекшілер мен теріге қан құйылуы сипатты малдың жалпы жай күйі ауыр өліммен аяқталуы жоғары болады ірі қара малдың шешегінде жасырын кезең төрт сегіз күн қысқа продромальдық кезеңнен кейін желін терісінде кейіннен қызғылт қоршаулар мен ортасында шұңқырлары бар папулларға күлдіріктерге және пусталарға айналатын радиолар пайда болады сүт беру азаяды әдетте аурудың өту зарарсыз және 10-15 күннен кейін жазылып кетеді асқыну есебінде желін сау болуы мүмкін одан вирус сүтпен бөлініп шығады бұқалардың ұммасының терісі зақымданады жылқыда шешек зарарсыз өтеді зақымданулар ауыз қуысының кілегейлі қабықтарында тілде алдыңғы сирақтың бүлетін жеріндегі терісінде кейде мұрынның кілегейлі қабығында жинақталады енжарық пен аздаған температураның көтерілуімен сілекей ауы тәбеттің төмендеуі аяқтарының зақымдауы ақса байқалады аурудың созылуы екі аптадай ауырған биелерде іш тастау болуы мүмкін қойлардың шешегінде жасырын кезден төрт он екі күн ауру ен температураның қырық бір қырық градусқа дейін көтерілуімен кілегейлі қабықтарға қан кілегей толуымен одан соң мұрын мен кілегейлі ірінді сорауымен демалу мен қан тамыры соғуының жиылуымен тәбеті мен басталады бір төрт күннен кейін бас терісі желінде умада аяқтарын ішкі жақтарында және басқа да жерлінде қызыл құрсауымен қоршалған әуелі кішкентай одан кейін жылдам үлкейетін диаметрі 12-15 мм mm ге дейін папулалар құрылатын разиолдар пайда болады олардың тіні өледі де жақын арада түсіп қалады қабыршақтар пайда болады іріндеу стадиясы ауыздан мұрын қуыстарының және көздің кілегейлі қабықтарының зақымдауымен аығырақ білінеді және қойдың жалпы жай күйінің төмендеуімен температураның көтерілуімен қабат жүреді аурудың бүкіл циклы үш төрт аптаға созылады аяқталуы әдетте жайлы болады құстың шешегінің жасырын кезеңі үш жиырма күндей клиникалық ерекшеліктеріне сай құстардың шешегі төрт түрге шешекті дифтеритті аралас және әдеттегі демес болып бөлінеді аурудың алғашқы кезінде құстар әлсіреп азыққа тәбеті тартпай қауырсынады үрпийіп жұмыртқа табуы азаяды шешектағы және аралас түрімен ауырған айдарда қабағында аузын айналасында дененің басқа жерлерінде теріде бөртпелер пайда болады алғашында олар ақшыл сары кейін қызғылт бөртпелерге айналады бірнеше күн өткен соң эпителиомалар үстіндегі қабығы күйіп қай... қатайып қоңыр қызғылт тартады кейіннен бұлар сыдырылып түсіп қалады өлекседегі өзгерістер терінің және ауыз қуысының кілегейлі қабығының зақымдануы шешек бөртпелері болуымен сипатталады ішек қарын мен демалу жолдарының кілегейлі қабықтары геморрагиялық қабынады кейде эрозиялар табылады асқынған жағдайда өкпе қабынуын желін сауды бауырдың жүректің ерттерінің дегенеративтік өзгерістерін табуға болады диагнозды індетті клиникалық деректердің негізінде қояды қажет болса морозов әдісі бойынша боялған папуллардың тіндердің таңба жағындыларын микроскоппен тексереді ауруға күдік бар жағдайда элементарлық денешіктер табылады аурудың атиптік формасында биосынама қоюға болады бөлініп алынған вирусты нейтральдық диффуздық приципитация иммунофлоресценциялық реакцияларда салыстырады дифференциалдық диагноз қойыларда қышыманы контагиоздық экстиманы есекжемді сиырда ауысылды шошқада зат заты бұзылуындағы терінің зақымдануын сальмонолезды тұмауды сонымен бірге аусылдың визикулярдық экзантемасын есептен шығарады сесектің негізгі айырмашылық белгісі терісінің зақымдануы стадиялық дамуы емі симптомды әртүрлі майлар антибиотиктердің эмуциялары пайдаланады екінші микрофлоралардың тудыратын асқындыру болдырмау үшін антибиотиктерді қолдануға болады иммунитет шешекпен ауырып аяққан малдарға тұрақты көп жағдайда өмірлік иммунитет пайда болады қойларды активті иммундау үшін формалгидрооксисалюминдік вакцинаны ал ешкілерді егу үшін формал-глицериндік вакциналарды қолданады сақтықпен күресу шаралары шаруашылыққа келген қойларды 30 күн бойы профилактикалық карантиндеу міндет шешектен сәтсіз шаруашылықтардан және аурудан сәтсіз елді мекендерге қой мен ешкілерді профилактикалық иммундайды қойдың ешкінің түйенің шешегі шыққан шаруашылықтарды аурудан сәтсіз деп хабарлама жасалынады да оларға карантин салынады малдарды тексеруден өткізеді клиникалық сау қойлар мен ешкілерді вакцинация жасап басқа жайылым учаскелеріне аударады қораларды күйдіргіш натордың үш пайыздық немесе 20 пайыздық дезинфекциялайды осымен бүгінгі сабақ аяқталды үй тапсырмасы classroom платформасында орналасқан тілуберді сайдуллиннің індеттану және жануарлардың жұқпалы аурулары атты электронды оқулықта 226-236 беттерде схема толтыру дауалау сауықтыру шараларын дәптерге жазамыз оқығанымызды түсініп өз ойымызды басшылыққа алу үшін инсерт әдісін пайдаланып кесте толтырамыз білемін мен үшін түсініксіз мен үшін жаңа ақпарат мені таңғалдырды құрметті үш жүз бірінші топ студенттері сіздерге кішігірім ізденішіміз сіздердің алдарыңызда осы шешек ауруы кездесті ме кездессе қай жылдары қанша мал зардаптанды